Бұдан бұлай аманаттың бастауыш партияларының орталыққа кіріп тарлығы азаяды. Себебі бұған дейін өңірлердегі саяси ұйым жарналары аппаратқа түсіп отыратын. Енді үлестің 20% өздерінде қалады. Бұл жергілікті жерлердегі саяси ұйымдардың өз деңгейінде нақты істерді атқаруына мүмкіндік береді. Сондай-ақ халықтан түсетін өтініштер мен шағымдарды сараптау әрі сұрыптау заманға сай емес. Жұрттың талап тілегіне уақытылы жауап қату үшін заманауи ақпараттық технологияны пайдалану керек. Биг дата арқылы жүргізілетін болса, менің ойымша, бүгінгі мынау шағым арыздардың келіп түсіп жатқан, халықтан түсіп жатқан аманаттың ішіндегі хаос, ақпаратты хаос, соның бәрін орын-орнына қойып, жеке-жеке қарастыруға және жұмысты белгілі бір бағытқа әр депутаттың мүмкіндігін дұрыс пайдалануға өзінің әсерін тигізеді деп ойлаймын. По моему мнению, партия меняется. Меніңше партия санына емес, сапасына деген қағидаға сай өзгеріп жатыр. Барлық бюрократиялық аппарат пен кеңестер құрамы қысқарады. Демек, әсіресе басшылық ұжымның, оның ішінде бюро мүшелерінің жауапкершілігі артады. Әрқайсының нақты бағыты болады.